Да. Ну, Сэнджар, что ты сказал про Казахфильм, про ваш мерч? Мне было очень смешно. А, про слоника? Казах, или Казах, или... Не, на самом деле... Алам, да. Тах-тах-тах-тух-тух-тух-тух-тух. Фах, дж-дж-дж-дж-дж. Жах. Садах, ты не... Тых. В хорошем смысле. Очень в хорошем смысле. И кто-то с зала... Мне, значит, хуя-хуя, да болт. Эй, салам алейкум. Классно, дусым шықпет даже. История про Казахфильм. Пока здесь, в Казахфильме, пока помню, тоже 2003-2001 Кушпенделер пригласили на кастинг. Mm-hmm. Где-то в Ширитон-студии, да. Чё там снимали, оно, мерк, всё синг там, построили войнась. Mm-hmm. Марк Дакастин, она... Это же похоже ещё. Да, Балакизнде, приносили что-то там, даже не Балакизнде, а этот, уже взрослый. Я такой, о, всё. Все записали, телефон, она у меня. Я домой вот так летел просто, я не шел, я вот так просто над землей это. Говорит, все, ертень, сага, там, Турция, Казахстан, Гейки, Лесин, там ертень. Я говорю, джахсы, кельдам, и маган массовка берли. Даже массовка, ну, массовкаса. Вообще там где-то. Вот здесь ходил Рафик какой-то. На уши припал, мне все, ты будешь звездой, все, вот ты будешь играть Марк Дакаска, все тебе вот это. Рафик, имя такое, именно Рафик, такое. Блин. Рафик, ты будешь звездой. Я никого не помню, помню Хочешь Рафика. Хочешь стать звездой? Да. Я тебе покажу. Рафик, я мне, Рафик знаешь, сказал. Как этот фильм уже показывает, когда этот... Меня осудили незаконно. Да, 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 всех, я тоже. Я не массовка. Одевайся. Я брат. Мне массовка имеет. Я. Смотри, здесь тысячи людей. Один нахуй, все у всех такая-то. Айдар, да? Айдар. Я такой, эй, я же не здесь. Все, иди туда. Тоже ужет на... Ужет. Ужет, ужет на рама. Июнь-июль. 45 градус. Жара. Все вот это все шерстяное. Подштанники, штаны. Зачем? И ты стоишь, и тебе не платят еще. И есть хочется. И оно. Я думаю, да как кицун вообще этот фильм вообще? Я бы терпеть не могу кино казахстанское. Рафик, блин. Да, прикинь. Вот, и вот как-то так получилось. Ну, все как будто через какую-то травму, да, пришли к кино. Мен бар ғой жақында кіммен жұмыс істедім? Ержан Тусупов. Асау деген проектке жұмыс істедім. Вообще, ол проектке Ержан Тусуповты келістірудің өзі андай история, да, в целом. Потому что Назар бар ғой. Назар алғашқы проект болды, дебют. И мені попросил, короче, түсіп берші маған осыған. Осындай проект. Мен спортивный деген кез болды ғой, көзім жұмамда кетем әкелді, спорт деген. И сценарий жіберді, ну, особо қатты бір не болған жоқ, бірақ Назар переделывай деді да, и мына жерде либо оны айтуға болмайды ғой. Ержанаға, короче. Ержанаға түседі деді. Хорошо деді. Либо пип, либо Ержанаға. Потому что болмайды да айтуға. И Ержанаға Ғани Құлжанов келісіп қойды уже. Түсем деп. Там екі персонаж, біреу антагонист, протагонист. Ержанаға протагонист, антагонист Ғанияға ойнайды. И Назар мен Назар айтады да Ғанияға айтады. Ғанияға Ержанаға келістіріп беріңізші маған. Ну, бюджет такой, ну, мизерный. Вообще ақша жоқ. Сөйтті Ғани Құлжанов алады да, Назарды алады да, үйіне барады да, есікті ашады да, екеуі тізерлеп басын төмен салады. Саджар, ты не знаком с Ержаном? Я тусып па? Я білемін. Ой, мне кажется, екеуі жақсы білетін сияқты. Тусып па? И келеді да,
Нару, мен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Так. Ғани Құлжанов, сенің алдыңа басымды иіп келіп отырмын. Мынау Назар, это тот актер, который с тобой первый снимался, дебют «Жол» деген фильмде. Осы фильм сүрін деп отыр. Келісесің ба? Осындай бюджет дейді. Ержан аға, бол, сразу екен басын көтер, келіңіздер аға деп. Прикинь, вот чисто осындай. Енді подход просто. Иә, подход та. Айттым. Қызық қой история ғой мысалға. Ержан аға үй сөйтем да, мен Ержан аға түседі деймін да, сценарий даламын да, оқиым ғой. Ғани Құлжанов Ержан аға. Маған прям, ну, білмеймін, почему-то енді қанша жасқа келсең де, әйтеуір кинода жүрсең де, ан жақта жүрсең де, ондай актерлармен жұмыс істейтін кезде чуть-чуть этот. Қиналасың ғой, деп. Макс көрсетпекші. Сөйтеді да, ладно, түседі дейді. И Ержан аға проект почему-то келемін да, бір выходной қалды, үйге келемін да, бүкіл Ержан ағаның түскен проекттерін көрейінші деймін де, сөйтемін де, Саранчаны ашып қойған бұл случайно. И Саранчаның кастын ашамын да, прикинь, Асанәлі Әшімов, там, Тұңғышбайға түсті ме білмеймін, бірақ Тұңғышбай Жаманқұлов, примерін айтып отырмын да, Төлеубек Қаралбаев, Данагүл Темірсұлтанова, Азат Сейтметов, орыс театрының актерлары, прикинь, на, мен анау титрлар шыққан сайын, бүйтіп кетіп отырмын ғой, ойлашы, не деген каст анау. Сол кездегі просто проекттер да, прикинь. И... Ну, «Перекрёсток» бірінші сериал болды ғой. Ну, «Перекрёсток», потом, да. Потом «Саранча», да. На «Перекрёстокте» даже Амина Умирзахова, да, снималась? Да. Нет, «Перекрёсток»-тен мен еміс-еміс есімде, бірақ примерно білемін. Сен ол кезде бойпесің. Да. Ну, я смотрел. Мен көрген бәрін. Ты шыққан кез ба ол кезде? Иә. Ладно. А мы даже песню знаем. В солнечном городе с ласковым именем. Ну, ол кезде вообще кино түсірмеген кез ғой. Это, кажется, американцы, да, снимали в первый перекрёсток? Абай перекрёсток? Нет, там как-то или французы. Вот прям кто привез вот этот проект? Ол орыстар емес, ол біздікілер емес, ол то ли французы, то ли американцы. Ну, я это... Сам формат. Ну, вот на территории Казахфильма же это все происходило, да? Да. Ну, первый раз я слушаю это, честно. Я даже не знал. Это даже по нынешним меркам, это даже не сериал, а он как телевизионный спектакль, что ли? Да. Потому что мне говорили, что бүгін, мысалға, ертең съемка болады, смена, ертең сахналардың бәрін, бүгін актерлар текстін жаттап алады да, спектакль сияқты ғой, репетиция жасайды мизансценамен. Ертеңіне келеді, камералар кеше репетицияны көріп алып, и тық-тық-тық-тық бір күнде тұрды. Я помню этот сериал, есімде бәрі. Мы өліп көретін кісі. Күштеді ғой, действительно. Балтабай же там был. Балтабай. Балтабай, Джоха. Так и всех запомнили. Бахтияр Қожа, да, бәрі болды. Мысалы, қай персонажбен көбірек таниды сені? Мысалы, болады ғой? По-разному. Мына соңғы біздің інілеріміз, іні қарындастарымыз «Я люблю тебя» картинасын таниды. Біздің поколение «Он и она» мен таниды. Сіздердің поколение? Иә, біздің поколение. Сен те поколениең ғой? Негізі вообще? Мен де ондай болып қалдым. Бэби. Ну, вообще, арамызда ең алғашқы кім киноға түсіп бастады? Біздің арамызда. Санжик, сен, да? Ну, сюда. В каком году? Если не считать «Көшпенділер», то 2007-2009. Первый проходцы. Нет, я, значит, 2004. Қандай? 2004-те? Кто больше? Кек. Кек шықты. Дамир Манабай. Да. 2004. Қаншадасың ол кезде? 15-те мен. Сон сұрау. Гуглит етсеңдер ішті сен. Мен ол кезде колледжде оқимын, бірінші курста. Тоже ол кезде Мұрат аға деген марқұм дубляжда көп жұмыс жасады. Осы Қазақфильмде сумкасы бар, мынандай үлкен портфель, соны арқалап жүретін. Сол кісі кастингке шақырды. Бардым кастингке, ПЛК-да, 234-ші кабинет. Мен 234-ші кабинетте отырған. Да, ты че? 234 деген ол легендарный кабинет сияқты. Да? Колледжде де сондай, бір атақты кабинет бар. Легендарный 234. И вот сол кабинет, ну не знаю, қалай өтіп кеткенімді білмеймін, әйтеуір өтіп кеттім. Ну, ондай үлкен рөл емес, басты рөл емес, қосалқы рөл ғой, как эпизод ретінде. Но 15 жасымда мен өмірімде бірінші рет өзім жалғыз бір жаққа бардым, Ақтауға. Ақтаудың ар жағында
Форт Шевченконың аржағында Баутина деген жер бар. Это может быть сейчас там цивилизация, но тогда люди с ножами ходили. Шевченко? Да, да, да. Форт Шевченконың аржағында Баутина. Это прям вот где порт. Край земли. Край Казахстана. Сол жерде түсірген біз. Сол кезде мен бірінші рет көрдім. Процесс, кино. Это же Казахфильм же. Кран. Много людей, да, там на площадке типа 100 человек. Вот это все как-то в памяти отпечаталось. Да. Ну, я помню, біз бәріміз академиядан шықтық қой, өнер академиясынан. Мен 6-шы класстан, 7-шы класстан 9-шы класқа дейін мектебімде оқыдым. Жүргенов академиясында мектеп бар. Сол жерде оқыдым. Сол кезден бастап, мен вообще жалпы өнермен таныстым да, өнер адамдарымен таныстым. Мен басында ол оқуға барым келген жоқ. На этом настояла моя мама. Мама, сен сурет жақсы саласың, сен барасың деді. Мен вообще спортқа барым келді, либо военныйға, бір спортқа барым келді. Өйткені сол кезде сонда не болды ғой, бір тенденция болды ғой, там төбелесу, там романтика. И сол кезде ойлайтын, өнер адамдарымен мен қалай оқимын деп ше, художниктар болар мынандай ғой, актерлар да мынандай ғой деп ше. Қуып кеткен ғой. Бірақ келген кезде, сол шаңыраққа келген кезде, вообще өзгерді да. И қазір мысалы мен мамама, өз мамама алғысым шексіз да, осы неге әлемге алып келгенін да, өнер әлеміне алып келгенін. Сол кезде русиктермен таныстым, Заринамен таныстым. Зарина мен Руси екеуі бір группада оқыдық. Да, біз колледжде бірге оқыдық. Группаласың. Иә, сол кезде, помните, актовый залға бәріміз жиналамыз, бір праздник, бір неке болған кезде. Иә, иә, дискотека. Окна затемняли какие-то. Штет, да, штет. Бұқара бір дегелерді алы, ой, господи, каким мы себя крутыми считали тогда. Сол кезде русиялар постановка қоятын. Сендерде қоятын сырт постановка. Кешіріңіздер, бірге. Мынандай өте қызықты андай процесс болатын да. Сол кезде я еще заразился именно осы немен, театрмен, вообще киномен. Да, а потом уже кейін барып, біраз уақыттар біз араласпай кеттік қой. Бәріміз енді шаршап кеттік, кім студияға кетіп қалды, кім актерскияға кетті, кім театрға кетті. Кім тойға кетті. Кейін барып, Русяны өзі театрында сахнада көремін ғой. Сол кезде андай не болды да, менде гордость. Мен мына жігіттермен оқыған деген. Рахмет, жеке. Қандай всегда поддерживает, да, прямо так максимально. С Русей тоже же одногруппники. Бізде Болат Атабаев ағайымыз марқұм бір курста оқығанбыз жаңағы. Жүрген. Сол кісіде. Санжар екеуміз, біздің курсымыз действительно енді ондай жан жақтан жиналған балалар болды. Солянка. Санжар мысалы оқу бітіріп келген кісі, бізден жасы үлкен еще. Ақыл тоқтатқан, көп ыржыңдай бермейді, серьезно да біз анақта ыржың. Бір уақытта қараймыз да, кішкене бой түзейміз да, Санжарға қарапшы. Еще ағайымыз, Болат ағай, Санжарды ғана жақсы көретін ғой. Өйткені бұл төрт тіл біледі. А он по-английски разговаривает. Төрт тіл білетін сұмдық қой енді қарап отырсаңыз. Ой-ой деп. Иә. Сөйтіп біз қызығамыз Санжарға, Санжар бізге ақылын айтып қояды, біз ядық қоямыз. Сосын ағайымыз айтатын, үйреніңдер Санжардан көп нәрсені үйреніңдер. Иә, ағайдық қоямыз. Бірақ жаңа білдіртпейміз өзімізшеш. Біз енді колледжден келгенбіз ғой кішкене. Біз ақылдымыз деген сияқты. Сөйтіп ағайымыз ұрсатын бізге. Әй, бұл бір оқуды оқып тастаған азамат дейді да, біраз нәрсені сұраңдар, біледі бұл шетер бөлген. Сонымен ұялып келіп жаңа ақырын жақындаймыз Санжар, анау қалай мынау қалай. Действительно сол кезде бар ғой, оказывается просто анау біздікі андай бір қалай дейді оны, щуп етеді, өзімізше болып тұрмыз да ана жерде. Соны просто аттадық та, сол өзімізше болып тұрған нәрсе, гордость дейді ма жаңағы. Соны аттап Санжардан сұрадым мен, Санжар анау қалай болады деп. И сол кезде маған Санжар айтып берген кезде мен действительно бір өзім үшін бір жаңалықты көп аштым да. Санжар маған мынаны былай істе, мынаны былай істе, мына тіл үйрен деген сияқты нәрселер айтқан кезде шынымен де бүйтіп ойланып қалады екенсің. Мәссаған, мен кәдімгідей отставать етіп келатырмын деп ше көп нәрседен. И Санжарға сол кезде рахмет, көп нәрсені айтып берді, бағыт берді, қандай кітап оқу керектігін айтты деген сияқты. Қаншама жылдардан кейін андай күшті дедовщина же была жесткая. Ойбай. Эти сидят там, что-то у них свое в голове. Вечером этот... Курултай. Курултай. Утро, сонда, я говорю, эти, давай, вот,
книги я там с Германии что-то привез, давайте я вам поставлю этот спектакль. Чух. Я говорю, что случилось? Кеш-кеш на успокоит. Таяк жимы здесь. Я говорю, откуда вы знаете? Почему вы говорите, синдер, таяк жисиндер? Я говорю, что гороскоп, что ли, или что? Чух. Кеше что-то старшак что-то там попросил купить Кока-Колу. И мы пили, Фанта Акельда. Поэтому будет получать весь курс. Короче, слово пацана, лобзи. Я говорю, ой-ой-ой. В центре города, прям нахз, орта, ортада. Нырдым ортасы. Просто, говорю, у меня не монтируется в голове. Я говорю, давайте мне сидимен, говорю. Барану, посмотри, что это. А менде уже машина бар, мне уже банк этот жомстином, абы нам родине банк, нидерландский банк. Бедным вообще не монтируется менде. Калай, дедовщина еще... Я говорю, ладно, я понимаю, дедовщина там, я не знаю... Ну, в армии. В армии, да, еще более-менее, там же все время маскулина. Айлер жох, ты как-то дичаешь. А здесь же «Унер! Халай, унер!» Я говорю, кеттик. Мы в какую-то Нарнию заходим, где парк, куда-то в кусты. Я знаю этот парк. Сыртнамсин, Курмисин. Я припарковался еще на своей собственной машине. В эту Нарнию зашел, все там сидят. Это баклажка труда. Я баклажка, я думаю. Там вот с хрыхадам все сидят, а старшики стоят, что-то кто-то кому-то лечит. И ко мне тоже там один подошел. Я ей минсинг старшак, но я говорю, что этот нигер себе позволяет? Я говорю, жасын қаншада вообще? Я говорю, я уже закончил университет, я работаю. Хайдах старшак, но говорю, син хай жер есін? Он говорит, шелек па, бірнесе? Я говорю, Алматы хай жер, шелек хай жер, шелек. Я говорю, как вообще? Как? Что происходит? И им я что говорю? Говорю, у вас целый курс. Говорю, вот с хархадам. Просто соберитесь и этих десятерых или там пятерых, кто там самый, просто пэн-пэн-пэн по одному отключите. Что с вами, бэр, хороцик балалых-то? Хороцик клюсом, действительно, казаши. Мин, сало... Сразу бірден киноға келдім ғой. Театр әлемімен мен кейін таныстым. Еркебұлан мен Асанға рахмет осы театр әлемімен, закулисьемен таныстырған үшін. Өйткені сол жерге театрға келген кезде мен бірден мынандай разницаны сездім да. Кішілер... Бізбен бірге гастрольге барған. Yeah, мен Шам театрының, официально Шам театрының реквизиторымын. Рахмет. Оған жеткен де бар, жетпеген де бар. Соны бір байқағаным, кішілер үлкендерді сыйлайды. О, это обязательно. Иә, сосын... Дәстүр. Иә, сосын сплоченность. Егер бір мероприятие болып жатса, бір спектакль, және тағы басқа бір не болып жатса, бір іс-шаралар болып жатса, сразу кішілер жүгіріп жүреді, үлкендер ұйымдастырып жүреді. И такой бір не сезім да, командный дух бар да. А біздің кинода ондай жоқ. Біздің кинода самое главное өзім демалып алсам болды, қалғандары даже кейде партнерский бір-бірімізге береміз ғой. Мысалы, бір камерамен бірінші партнерым түсіреді, сосын сені түсіреді ғой. И кейбіреулері партнерский беруге ерінеді ғой. Там уже өзің көп ойнап алған, кайф, там, бәрі жақсы, там, все, отыграл, снято. И теперь сенің кезегіме... Это покурить уходит. Кезегіме келген кезде, либо кетіп қалады, короче, либо там просто, деп, жаңа диалогтарды бересед, а сен серьезно ойнаватсың да, там, драма ол отыр, да, а ол просто отыр, еще жанында хлопушка отыр, еще жанында звук отыр. И ойлайсың, ну, как играть вообще, қалай ойнау болады, да. А театрда, мен байқаған, ондай жоқ, да, бір-біріне постоянно көмек беріп. Ол бүкіл театрларда емес, ол белгілі бір театрлар. Мысалы, Әуезов театрында ол дәстүр баяғыдан қалыптасқан дәстүр. Мысалы, біздерге оны үйретті, шынымен де біз театрға келдік, планеркаға кіріп қасаң, 100 адам отырады, 100 адаммен амандасып шығасың сен, міндет түрде. Асыналағадан бастап, өзінің қатарластарыңа дейін. Ана жақтан бір апа келе жатса театрдағы, жүгіріп барасында қолындағы пакетін ұстайсың, немерелеріңіз қалай, денсаулығыңыз қалай, пакетін гримеркасына тастап кетесің. Это обязательно. Это так надо. Это по умолчанию просто. Мне рассказывали про Долгу Ахмолда, что когда он сахнада на аудитории играет,
Потом, когда у него заканчивается фраза, он разворачивается к актерам и начинает травить что-то. Это тоже. Могу рассказать, что показывают наши. Но это не для эфира. До такой степени. Занимается халтасов хазыкник. Поэтому так что театр тоже. Это ужас. Особенно, знаешь, когда новички приходят в театр, Блимидовый, улар енді кәдімгі дей тұрсып бірдеңе істеп атады. И ты так сидишь, думаешь, новичок, что вы сделаете? И вообще она енді бұшыт қыласың ғой. Вот мен простой пример. Әуесіп театр енді қарашаңырақ, үлкен сахнасы кән, аудиториясы да көп жан зрительдер. Ең бірінші жұмысқа кірдім, зайка айтпақ, жүрегім тарс-тарс-тарс соғады. И спектакль ойнап жүрміз, массовка просто. И түрме сахнасы бар, қай спектакль? Қай спектакль? Не ғой, қиыл заман. Шығар. Қиыл заман. Шығар. Бауыржан ағамыз қапты аяға. Қиыл заман ғой. Бітеп отырады. Мен әуревақ болып шығатын ба? Иә, қиыл заман. Андай бір свет сығырайтық қояды да, бірақ бәрі көрініп тұр ғой. Яна кісі, бірден келім ай деп сөзін айтып отыр. Сөйтіп біз бәріміз бері келіңдер дейді, сөйтіп жақындаймыз бәріміз. Ерке болғанда айыр. Руся, мен жақындамай жүрім да, бүйтіп ала. Мен білем де ол маған прикол ұстайтын іш. Қашып баратсам, бей, Руся, амал жоқ бүйтіп барында не болды дей. Бүлін дайындалып тұрмын да, қаз күл қоймайыншы деп ше. Жақында құлағында кешті, айтып керек емес, брат, керек емес. Ай, Руся, құлағында кешті, қоймайды да, ой, аяқ дей. Жарайды деп бүйтіп құлағым жақындаттым. Жер алып үй салу керек еді. Жер алып үй салу керек еді деп ойлашы, спектакль. Мен өте қанды күн жіберетін адаммын да, мен тұзым бүйтіп. Масқара сөйлеймін. Күлкі қысқан жаман нәрсе. Басында дыбысым шығып кетті даже. Еще өз айтып жатты, ей күлме дейді маған. Ужас. Артқа қарай кетіп баратырмын ба, қайда барасың дейді. Қайтадан бұрыламын, өз Ерке оланнан қашамын, мына жағына қарай отырамын. И уже ит алыстап отыр ғой Ерке оған. Көзіне қарап қалсам күлем болып тұр. Ужас. Анандай атмосферада ауыр сахна болып жатыр. Жер алып үй салу керек еді деген сұмдық қой. Просто масқара. Баяғыда сен үйретіп едің ғой, Руся. Мы когда учили, я не знаю, это его техника, что он говорит, если тебе сильно смешно, смотри на ногти. Это работает. На ногти. Но у меня был случай, я не помогла. Я уже грустная. И дальше начинаешь. Азамат Агайки, мы сыграем спектакль, Кошта Сунгельмейда, малый зал, да? Ол спектакль был жиль ғой, что-то так часто-часто ойнап кеттік. Сөйтіп, ата массовка 40 адам артында, 40 адам тұрады. Сөйтіп, мен жылайым. Митя, Митя, Митяға не болды? Митяға не болды? Сөйтіп, қалым тұрады да, не нәрсе деді. Я не знаю, почему мне стало так смешно, а я там должна плакать. Я такая, а это малый зал. Я такая, назови. Жылау қайнау. Я не знаю. И прикинь, я не могу успокоить. И все қырғадам. Я такая. А там Азамат аға готовится. Он же очень ответственный же. Значит, чемоданмен келеді да, он со слезами должен зайти. Он такой заходит. Я такая. Я его вижу, что он со слезами. Мне еще. Он такой стоит. Он как без руков, у него только с одной слеза. Я на него смотрю, все ржут, мы уже откровенно ржем там. И у меня есть текст, я сильно сагндом, и у меня вот это все дрожит. Я не могу. Все, да? Сагндом! Ужас, и кто-то с зала мне, значит, говорит, хоя-хоя, да болгар. Спектакль закончился, мы примеркаға бар, былай, бір сағат отырдым ғой. Мне было так стыдно. Ужас. Я думаю, я уйду в театр. Что я делаю? Спектакль, да, прикол демейші. Қай театр екен білмейм, бір спектакль, да, бір актер поп-то ойнап жүрген ғой. Поп-то ойнап жүр, и момент бар, да. Ол, ана жерде су и томарлар бар, ағаш.
солардан секіріп, бүйтіп, секіріп жүріп, жаңа несін айту керек, Господи помилуй ғой деген сияқты. Бір моментте келесі неге томарға секіріп қалған кезде аяқ тайып кетті ғой. Бісмилла деген. Қай театр екенін білмеймін. Бәрібір білесің ғой. Рөлге қалай дайындаласыздар? Мысалы, мен айна ағайымды айта бердім ғой қайта-қайта. Болат Атабаев бізге айтатын. Все, что создано до меня, это все мое. Пожалуйста. Ал дейді. Не бар, қандай кітапта не бар, қандай кинода не бар. Ал дейді, технично. Сосын өзіңнің бір неңді қос дейді. Лептаң. Сол бізде бір нәрсе сопаң етіп шыға келетін деп айтатын. Мен есін естеп қалдым да, Руся, бір әңгіме айтқан кезде сен айтып қалдың бір. Образдарды мен вообще негізі жануарлардан аламын деп ше. Иә, ол да бар. Екеуміз ана неде отырмыз. Банияда отырмыз. Баня емес, күмбел ма не бар ғой. Сөйтіп отырмыз да, бір пауза алып қалды, купелде. Күмбелде қой. Тауға көп шыққан ғой. Далада қардың астында отырмыз да, Руся екеуміз әңгіме айтып отырып, бір кезде үндемей қалды да. Сөйтіп пауза ғой енді. Ана Япониядағы маймылдар сияқты бүйтіп отырсаң дейді да, бүйтіп. Соны көрсетті да, и просто паузада анау шутка прям бүлдім бар ғой, болады ғой. Тишина и дух деп. Сол кезде айтқан есімде бар, все, мен көбінесе аңдардан ұрлаймын дейді да. Негізі основа актерского мастерства это же этюды. Негізі кез келген нәрсе деталь. У каждого, әр актердің өзінің бір методтары болады. Әр актердің ішінде өз Станиславский бар, примерно. Да. Мен мысалы рөлді алған кезде, образ демей ақ қояйын. Рөлді алған кезде бірінші сол кейіпкердің боль дейді ғой, боль. Соны зерттеймін. О чем он плачет? Что его триггерит? Вот от этого уже исходит зерно. Потому что то, что у нас внутри, вот наша боль, мы не каждый можем, оказывается, написать манифест о боли. Нам кажется, что как будто это. Но если теремнин, зертисин, мы даже сами себе, оказывается, не можем признаться иногда в том, что у нас внутри болит. А у сол кейіпкердің боль зертисин, шығамын. Да, шығады. Еще есть интересный метод. Надо составить комнату, в которой живет герой. Его комнату. Потому что она не описана же. Вот прям вот ты должен составить, какая у него кровать, что у него на тумбочке стоит, какие вещи он носит, какой у него палац. И отсюда выходит тоже. Ну, биография, да? Ну, боль туралы дұрыс, бірақ кинода көбінесе персонаждар, они как идеальные. У них слабости нет. Он ничего не болит. Ты не можешь найти у него слабые стороны. А человек, это же слабый человек в любом случае. Конечно. И ты читаешь сценарий, думаешь, он даже у Супермена есть слабость. А этот, он ничего, он не курит, он не пьет. Он не занимается сексом. Он идеальный человек. Пукает бабочками. Единорог его, брат. То есть... И нечего играть. А когда у человека нету боли, тогда и людям смотреть нечего. Они же обычно себя как-то позиционируют с этим героем. И это самое проблематичное в кино. Когда пишут сценарий, пишут героя, а он никто. Он просто имя в строке. И вот он есть такое понятие в кино, это арка героя. Это в начале фильма, какой он? И в конце фильма он должен быть совершенно другим человеком. У нас, к сожалению, по большому счету, этих арок нет. У нас герой в самом начале придурок, в конце фильма такой же конченый придурок. Просто история. Просто что-то поменялось, какие-то люди появились в его жизни. Ни он никому никого не изменил, ни его никто не изменил. И это самое плохое для сценаристов, кто там смотрит нас. Лично у меня несколько... Я не назову это как методика, как то, что я пытаюсь подчеркнуть. Первое, если это герой действительно глубокий, то у меня есть такая таблица, там такой человечек нарисован. Я пишу, во-первых, как его зовут, героя. Во-вторых, его слабости. В-третьих, самое главное, что о нем говорят другие герои. Очень много актеров, они читают только свою часть. Только его слова. Но он никогда не считает, что говорят про него другие. А другие могут про него многое сказать. Я выписываю, кто про него что сказал. Это он меланхолик, сангвиник, закрытый, там, холерик и так далее. И самое в конце есть такое качели
как они называются, качели, что-то вроде он в обществе кто? Угу. Мы же тоже все делимся. Он выше вот этих героев, или он под наравне, или он ниже? Тоже меняется, и походка меняется, и как ты сидишь меняется, и разговор меняется. Это первое. Второе, желательно, если этот герой существует в плане профессии, то надо прожить его. Я помню в фильме «Елемай», кажется, это моя вторая картина была, мой герой был архитектор из ГАСК, государственный, вот этот архитектурный. Я пошел в ГАСК лично. Mm-hmm. Я говорю, вот так и так, я собираюсь играть вашего коллегу. Мне нужно понять, что это такое. Mm-hmm. Они такие, и самое главное, что они согласились. Они говорят, все, у нас есть комиссия, давай мы тебя просто туда подставим, будешь с ним ходить по объектам и смотреть. То есть они принимают объекты или не принимают. Угу. Я поехал с ними. И самое смешное было, когда мы приехали на объект, один ТРЦ, и там кто должен сдавать объект, они смотрят на меня и такие... Ничего, я тогда еще в этом второй фильме, меня еще никто не знает. И они тому человеку главному из ГАСКа, они хотели, видимо, ему дать денег. Булком. Незнакомый человек. А я просто стоял, записываю. И они куда-то там отошли. В общем, смешно было. То есть они подумали, что я из комиссии какой-то. А для роли в фильме «Бой от бая» я играл бойца ММА. И режиссер Адильхан Иржанов сказал, что за месяц, там даже нет, за 3-4 недели я должен стать бойцом. У меня карн. За сколько, за сколько? За 3-4 недели. У меня карн, и у меня нет диеты. Я говорю, я хорошо, я стану. Я стал ходить на смотреть, во-первых, матчи эти ММА, закрытые, открытые, все. Максимально пытался понять, что там происходит, дух. Начал тренироваться, но это не помогло. Начал применять запрещенные препараты, которые просто сжигают. Это гормон роста, который у нас запрещен, зепотропин. То есть я хотел прожить это тоже, понять, через что проходят бойцы. У меня утром, вечером тренировка, в обед, там 8 тысяч калорий. Это опасно, но, блин, актеры дураки. Это на здоровье как-то повлияло? Слава богу, кажется, нет. Но мне надо было сначала проверить, потому что гормон роста, он начинает... У тебя расти начинает все внутри. Если есть какие-то там предрасположенности, они тоже начинают расти. Конечно. А я что-то просто взял, начал колоть. И это вот тоже один из методик, если это можно сказать, то есть прожить жизнь своего героя, понять, что он видит, как он видит, как он это все делает. Только тогда ты сможешь его показать максимально правдоподобно. Вообще, хотелось бы еще поговорить о опасности нашей профессии, потому что особенно, когда снимаешь сцены с перестрелками, когда снимаешь сцены с лошадьми исторические, про картину Сюрингезе, ты сам непосредственно принимаешь там участие, uh-huh. и ты работаешь с животным, ты проходишь через такие тренировки, через такой этап, да, который может в любой момент, ты можешь случайно подвернуть ногу, сломать руку, там, упасть с лошади. Да. Мы знаем, что несколько раз, например, в моем опыте я видел, посадка как... Посадка может не так да, сработать. Да. Особенно, когда... идут массовые сцены с лошадьми, да, то есть ты уже как бы напрямую рискуешь, да. Сало Аянда, ең алғашқы сенің картинаң мың бала болды, да? Қалай подготовка кезінде, қандай рискованный моменттер болды? Ну, мың балада, я считаю, что это самый, знаешь, такой, бізге, мысалға, академия кино, театральныйға түсуге, академия болатын болса, киноға түсуге үйреткен, мне кажется, мың бала картинасы. Потому что ең бірінші бір жыл бұрын утверждать етті бізді проектке. Бір жыл бойы бізде питание, үш уақыт питание, машинда алып кетеді, алып барады. Тренировки. Тренировки параллельно. А Зайкада болды ғой? Қателесіп да, там пробы. Большой кастинг. Біз бес бір персонажға, бір адамға қалым конкурс болды. Бес адамнан, знаешь, сондай болды да. И со жақта кәдімгі бес адам... Реалити-шоу можно было. Реалити-шоу, да. Бірақта, нас бірақта было вначале, типа, ну, человек 15. Жайна деген не бар. Енді сол кездегі, сол площадкада отрицательный персонаж болды да бізге. Потому что келіп та, Жайна келіп... В хорошем смысле. Очень в хорошем смысле. Жайна келіп та, бәрі тренировка жасап отады, и келіп та біреудің құлағына сұрылып кетеді, анау қыз кетіп жылап кетеді. Антагонист. Да.
Потому что жайна просто хабар жеткізуші ғой ана жақтан естеді. И бір кезде анаған қарайсың да, наоборот, хотите жылы тұрап, қылыш тасасын, идеально істеу керек. Еще бір адам жүреді, камераға түсіріп жүреді бүкіл репетицияны же. Келет бір кезде, келет та жайна келет та құлағына сыбырлап кетеді. Анау жоқ кетеді, анау бас сыбырап кетеді. И бір кезде күнде, күнде солай, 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 адамның саны азая бастады. И бір, ең соңында екі адамнан қалдық бір рөлге. И айтқым келгені, атты да өттік, актер шеберлігін де өттік, Тілектес Мейрамов берді. Дариға, Тұранқұлова тілден, ол заманда қалай сөйлеген, эпоханы үйретті да. То есть ол кезде не только, знаеш, балаларды емес, ол жерде біз әлі бәрін тазылайсың, құйрығында бір шөп болса жайдауға зық. Соның бәрін. Ерді қалай тартасың, ер анам бәрін. Бос жүрген кезде етік беріп қояды, етікпен жүресің, костюм бүкіл прочувствовать надо деген сияқты бар ғой. И ол жерде уже сен хочешь, не хочешь, химия болды актерлармен. Асылхан, Құралай, Артур, бәрімен күнде жүреміз. Тусов, бірге тусоваться етеміз, там, бірге жүресің просто. Білмейміз әйтеуір, бір сондай химия пайда болған проект болды та. И содан кейін, мне кажется, бір сондай бір не қалып кеткен сияқты. Кстати, биыл 2012-2024 биыл қанша уже? 14 жыл болды. 14 жыл болды. 14 жыл болды. Уже 2000 бала. Бірақ дегенмен 1000 бала, мынандай момент болды, исторический момент, когда тарихи кинолардың ең алғашқы несі ғой, киносы ғой, соңғы енді көшпенділер түсірді, сосын барып 1000 баланы түсірді да. Көшпенділерден кейін фобия болып қалды ғой, кішкене исторический түсірді. И 1000 бала шыққан кезде прямо андай трамплин болды ғой бізге исторический киноларға. Да. Рус. Холышбек персонажа. Кто это? Кто он? Кто этот бой? Бір момент айтайшы, пожалуйста. Өткенде ғана көрдім, осын айта берем. Мынандай момент бар. Просто көріп отырасың да. Мен этот первый проект, Келінжан, мен режиссер болып түсірген кезде, мен обучалка болып маған. Восьмерка, детальный сценарийный переход, монтажный, мына жерден детальға, общий планға, общийдан крупнаға. Келінжанды көріп мен үйрендім вообще ше. Түсіруді деп айтпақ қойым, бірақ кішкене болсын. И соны көріп отырған кезде андай шуткалар бар да. Болды енді елдің бетке отыратын, ой, бетке ұстайтын азамат. Сондай. Просто солар ғой, чисто. Жүрші кеп қал. Кеп қалды мынау үшін. Просто джинсың сен бар. Таза хулиганство ғой, короче. Біз енді былайша айтқанда балып өтсеп жұмыс істедік та, бізге сонда еркіндік берген продюсерден бастап режиссерға рахмет, шынында ш. Өйткені актерға скучно болмау керек та, скучно болса уже бітті, қызық болмай қаласа қиын, ең жаман. Сондықтан да бізге еркіндік бергеннен кейін, енді в рамках әрине, өйткені бұл теледидарға шығады деген сияқты үлкен экранға. До кеп қалды да? Иә. Біз енді бірінші сезонда өте аккуратный болып түстік, кәдімгі қылыш та аккуратный, бәрі аккуратный. Екінші сезонда кішкене балы тете бастадық, үшінші сезон уже кішкене одан сайын балы тете бастадық, төртінші сезон еркін судың көкесін жасадық, бесінші сезонда просто аттың басын дейді. Жібере салдық мына кәдімгідейші. Қайсысы қайсымыз болса уже қуамыз да. Бір сахна келеді, мына сахнаны қалай отыртамыз дейміз да. Давай вообще бір вообще басқа сыймайтын нәрсе істейікші деген сияқты ше. И партнерлар да күшті болды енді, действительно бәрі еркінсіп әдемі жұмыс болды. Қанша жыл біргесіңдер ғой енді? Қарап отырсам 5 жыл, әрқайсысы бір-бір сезоннан, және де 2 полный метр. Ол деген сөз кәдімгідей біздің 6 жыл өміріміз да. 6 жыл өмір да? 6 жылдық өміріміз. Енді отбасы болып кеттік кәдімгідейші. Ана рөлге мен
бүйтіп ұйықтап атсам, бүйтіп аят жүрсе ойнап кете беремін бар, дейші. Тағы такой степенде сіңіп кетті да ол рөл. И шынымен де анау бір қылыш менің бір ішімде бір ағам сияқты ше. Жақсы көремін сол персонажды. Және де көшеде де кетіп баратсаң, мысалы қылыш десе, басқа қылыш жоқ қой. Жаңағы мен туралы айтып отқанын білесің, бұрылып ау деп қоясың кәдімгі өз атым сияқты да. Енді мен бір түсінгенім, халық жақсы көріп кетті да бұл кейіпкерді. Және де сол үшін мен халыққа басым дейем. Қай жерде болмасаң, қай кезде болмасаң, тіпті моншада жүрсең де халық бір несін ілтифатын білдіріп тұрады да. Ей, достым, сыра ішесің ба? Мен ішпеуші едім сыра. Кел шай іш деген сияқты. Әйтеуір бір кесейші маған деген сияқты. Кел әңгіме айтайық. Отбасымызбен жақсы көреміз сен деген сияқты. Қазір моншадан шыққаннан кейін міндетті түрде суретке түсіп алайық дейді. Ол не деген сөз? Ол бір көңіл ғой ол. Көңіл. Көңіл көрермен. Бірақ бір адамның айтқаны сол көңіл. Мен сол үшін қылшаға рахмет айтамын. Қылшаға, да. Санаторияға жіберіп тұрасың ба арасында? Санаторияға ма? Қыздарға бол. Кете беремін. Мысалы, мен андай болады ғой, бір проекттер көп, в основном, Союз кезіндегі фильмдардың көбісі бір жүректі халықтың, жүректің көңілінен орын алған фильмдардың барлығы актерский импровизациядан нестеген моменттер ғой, көбісі актерлар бос жібереді. Или случайно там мына моментте ананы не түсіп қалған кезде анау керемет оценка білдіріпті деген сияқты. Сондай ғой, мысалға сценарий сендер жазылмайды ғой, дұрыс па? Сценарий жазылмайды. Иә, иә. Енді ол жақта жобасы жазылады жаңағы. Не дейсің? Сендер арасында X дейсіңдер да, давай мына жерде. Мысалға енді бетке отыратын деген жазбайды ғой. Ой, ба. Ол кей кезде 18 плюс болып кетеді, оны көрермендер жазып жатады YouTube-на, комментариясына. Мына жерлерің артық болып кетті деген кезде кішкене өзің ойлап қаласың, ойбай деп ше. Соны бекер қалжыңдадым мен олай деген сияқты ше. Ну, не без этого қарап отырсаңыздар. Өйткені бұл жерде әртүрлі возраст көреді да. Кішкентай баладан бастап, еңкейген қарияға дейін көреді. Сонысы қатты қуантады, өйткені бұл кәдімгі народный сериал болып кетті. Иә, народный сериал. Оған да қол жеткізу өте оңай емес. Сол үшін соны жазған, соны түсірген адамдар, команда. Бұл ұжымдық жұмыстың жеңісі деп білемін. Ең бірінші мен ойлаймын, актерлардың тоже үлкен өте сондай бір ауқымды жұмыстардың бірі деп ойлаймын. Мысалы, Аян, про этот импровизацию сен айтқансың. Бір кітапта бар, мен оқыдым. Какой-то фильм был в Советском Союзе, снимались с японцами. И вот без блема злой, совет актерлару постоянная импровизация. Лар даже сценария карамай. Что бір қарап, все, мен өзім ойнай. А японские, они прям четко знали, что даже ты же не в хронологическом порядке снимаешь кино. Осында сенің там герой нандай. Математическое состояние, да. В середине басқаша, в конце другой, вот арка. И когда, и все такие, типа, вот, советский актер постоянно импровизирует, она много, что. А когда стали монтировать, он постоянно разный. То есть нету общей тематики героя. Его нет общего состояния героя. Линии, да? Линии нет. Он все время как балагур, все время что-то говорит, но он никак не монтируется. Здесь надо понимать, где импровизировать. Если есть общее, да, надо понимать эту тонкую грань. Конечно, уметь это делать. Я вон, Ернарда бізге режиссер, рациямен айғарлайтын бізге. Я қумаңдаршы, деп жатыр. Батырақ стол, деп кегізді. Өйткені біз лақып кетеміз, тоқтай алмай қаламыз да. Санжек айтпақшы, действительно, қай жерде стол екенін білмей қаласың да, өз датабы. Сіңген, стоп, не істе жіберіңдер мына сахнаны, дейді да. Басынан давай, дұрыстап, ана жерде точкасын қойыңдар, дейді. Ана фраза айтылсын, давай, дейді, уже 10-шы дубль да, қарап отырсаң. Қайта-қайта ха-ха, хи-хи, ха-ха. Одан да шаршайсың да, өйткені жұмыс біту керек қой. Бәрі жаңа за кадром қанша адам жүр. Сол үшін ұрыс естіп қалатынбыз кей кезде. Астанада гастрольде спектакль басталмай жатып, сен сахнаның артында бір 15-20 минуттай просто тұрдың. Ол методиканың өзі қалай, несі? Қалай жұмыс істейді ол? Бұл спектакльді мен үшін ойнау өте қиын. Эмоция деген болады ғой. Эмоция бір күні таусылады. Каждый раз эмоция. Ананы ойлайсың, мынаны ойлайсың. Техника болу керек. Актерда техника болу керек. Мен сол техниканы өзіме осы 37 арқылы жасап алдым. Өйткені бастапқыда сахнаға шығарда тек қана эмоция болды.
бірақ бір күні ол бітіп қалды. Жылағым келмейді, уже мне не хочется, ну правда. Все, всех похоронила там. Всех похоронила. Ну правда. Министерство внутренних дел. Прошу заметить. Сердечное признание. Эмоции бір күні бітеді, техника. Техника Ирина Грек. Он 5 минут на расслабление надо работать. И ойынды жинақталып алу керек. Енді не ойлайтыным, ол енді менің ішімдегі нәрсеге, әркім әр нәрсені ойлайды ғой. Бірақ енді ана бір эмоциядан бер қарай көштім, адами нәрсе ойлайым негізі. Сосын жауапкершілік деген болады. Мен өзіме бір күшті дәстүр жасап алдым. Әр спектакльді мен біреуге арнап ойнаймын. Маған жаныма жақын адам. Бастапқыда мен марқұм атама арнадым, көкеме арнадым. Сосын мамама арнадым, әжеме арнаймын, өзім іштей, оны ешкімге айтпаймын. Неге десеңіздер, ол маған бір үлкен жауапкершілік береді. Мен бұл спектакльді мамаға ойнап жатырмын ғой деген сияқты. Сондықтан ол спектакльде мен жиналам, кәдімгідей жиналам. Марко Поло сериалына түсетін кезде біз Малайзияға ұштық. Біз үшін ол ең алғашқы тәжірибе, Netflix келді бізге. Netflix. Да, сол кезде бәрі шулап жүрді жан жақтан. Netflix на жерде Марко Поло жайлы сериал түсірейін деп жатыр. Там Құбылай хан бар, там осындай персонаждар бар. Бәріміз, короче, сөйтіп жүріп, 15 адам ба, Санжек? 25. 25 адам, каскадер, актер. Бәріміз қосқанда 25 адам болдық. Сөйтіп, короче, Малайзияға шығып кеттік. Сол жерде эпизодный рольдер берді бәрімізге. И сол эпизодный рольдерге бізді пробаға көрді. Мен ол кезде алтыншы білмеймін. Арамызда алтыншы жақсы білетін тек қана Санжар. Санжар біздің, короче, путеводитель. Андай, қалың орманда кішкентай, андай жарқ болады ғой. Рол модал ба? Любой жерге шыққан кезде Санжардың артынан жүреміз, бәріміз ана үйректер болады ғой. Үйректер сияқты. Айтшы Санжар деп. И сол кезде бәрімізге текст беріп қойған и проба өтеміз. Сөйтіп мен бір пробадан өтіп, өзіме үш күндік эпизодный роль, короче, выбивать етіп алдым. Екі күн текстсіз, үндемей жүріп, просто бай, поклонмен там артында бірден кестеп жүріп, хатшының рольді. И үшінші күн самый ответственный момент, самый ответственный день деп маған бәрі уже миыма нетіп қойған ғой. И сенде текст бар, иә. И сол тексті мен бір ай репетитормен бірге жұмыс істедім. Очки киген такой апай, ағылшынша сөйлейді, hey, hello, деп, короче, біз бәріміз сол жерге барып, автобус келеді, сен түсесің, автобус алып кетеді, до того сондай, не да, ответственность такой, да, сені жеке өзіңді Netflix-тің компаниясы автобус жіберіп, репетицияға алып бара жатыр деген сияқты ғой, и сөйтіп, короче, бір ай дайындалам, оның бәрі мен жаттап алам, спокойно жаттап, потому что 3-4 шумақ қана, да, день съемок. День X. Все, дайындық там, настрой жесткий. Площадкаға шығам, жамбыр жауып жатыр. Бәрі хаос ана жерде. Как можно, короче, бәрі түсіріп жатыр, потому что соғыстың несін сахналарын түсіріп жүр бәрі. Үш юнитке бөлініп кеткен бәрі. Мен қайда бара жатырмын, білмеймін, короче, ана жерде жоғалып жүрмін. Костюммен уже қолымда текст бар. Несі жүрмін ғой, I'm sorry, where is my, деп жаңа. И, короче, мені сахнаға резко алып кетеді, машинаға отырғызады да, сахнаға алып кетеді. И оказывается, мен просто так емес, мен атпен шауып келіп, ханым алдында келіп, атты тоқтатып, сол текстінде айтуым керек. И тез-тез, давай-давай, тез-тез-тез, деп жаңағы нет жүрді, асықтыр жүрді. И уже бір қарасам, уже исходный точкаға тұрмын атпен. И мен өтім, подожди, қалай, не істейм, деп ше? И action, деп, уже шау керек қой, go, дейді. И кеттім, короче. Сөйтіп ханның алдына келем да. Great Han. Порох, как порох? Порох. Порох. На английском. Я не помню. Powder. Powder, yeah. Powder. Powder деген орна. Black Power деген ол. Прикинь. Ол не Power деген? Power деген ол. Күш. Күш. Black Power дедім да. И понял, короче, осы жерде шайғанымды. И барлық, короче, команда маған бүйтіп қарап тұрды, үндемейді, жаңбыр жауып тұр, тишина. Құбылай хан маған қарап тұр, мен аттың үстінде білмеймін қайда тұрғаным, короче. Камераны да, мен өзім мында.
Есі тұрады маған ассистент жүріп өлетті. Сөре, кен ай? Жаңа мен аттан сұрып атты, мен бейді алып кетеді. Мен алып кетеді. И камераның артына бейді. It's okay. Oh, it's okay. Coffee, tea деп жаңағы маған. И түсінбей атымды, yeah, деп қаламды. И бір қарасын, мен орыма басқа адамды отырғызға. Ужас! Қолдау паспорт билет. Серьезно? Комитет. Короче, қарамайды вообще. Қарамайды. Кімсің сен? Несің сен? Короче, дұрыс айтпадың ба бір дубльді? Все, до свидания. У меня же так же было примерно. Тоже бір текст. Обидно, ой-ой. Браво, сіз. Зато ақшамды алмазым. Главный герой тоже. Что-то там. Ну, там особо қиын емес. Что-то там этот, как солдат тұрдым. Отсняли. Думаю, все, менде роль в Netflix-те бар. Mm-hmm. Тоже Марко Поло, да? Марко Поло, да. Я сосын біз Сингапурға кеттік озвучкаға. Осы кісімен. No. Былай айтасын. Жақсы. Айтадым уже апта, наверное, Сингапурда тұрдық. Записывай еттік. Монтажда кірмедік. Как всегда, вот. Абсолютно. Вот, это я здесь был. Я здесь был. Я вместе с Баби Тубай. Обидно, слушай. Первый зарубежный проект, мне не было, Захар Беркут, Украина да цюрда, тоже кочевник, там, киевсяхт проект был, Украина да тараш. Маған, андай эпизод, в общем, менің персонажым мен ханның баласы басында ауылға келеді, ауылда өлтіріп кетеді де болды. Жоқ болды ары қарай. Ауылға келемін, и мен площадкаға келемін. Маған айтқан жоқ, енді украинский проект деп келсем, өңкей примерно класс А емес, но примерно С класстағы голливудский актерлар жүр, да. Площадкада нелер, жаңа кемпинг, площадкада Wi-Fi, әр актердің площадкасы, жұлдыз, там бәрінде тұр. Мен соңында менікі тұр, аяны деп берген деген атымда жоқ, просто персонажын аты жазып тұр да. И аналардың нелердің қасында жаңағы не деп айтушы еді? Актер вагиндарын жанында 4-5 ассистенттер тұр да. Менікінің жанында ешкім жоқ, короче. Ешкім жоқ. Ке мен шақырып алды, әйтеуір пробадан мына жақтан жіберіп сөйтемін да, енді мен ананы ответственность сезінемін ғой. Украинада түсірді ма? Иә, Украинада түсірді. Уже жанып кете бастаймын ғой мен. Уже ана жақта еще текст примерно там аргон мана қаңды көрмеш деген сияқты бір какой то монгольский аламын да түнмен ұйықтамаймын ғой. Жаттаймын ана сөзін, жаттаймын. Площадкаға барамын, бәрі менсінбейді. Гримерға барсам гример да пойдет там ана бірдеңе, анау да менсінбейді, ешкім менсінбейді. Крафтқа барып өзімше ай аламын ше, андай еще андай кола сұрасам, коланы андай бір беретін сияқты да, ей саған болмайды ғой деген сияқты бір. Сөйтіп ананың бәрі намыс материал ғой. Мен барсам, оказывается, каскадерлар бауырды таниды екен да. Сөйтсем да аналармен барамын да, менде бір бой бар. Бойды аламын да, енді шүкір бой жақсы қозғалам ғой. Сіңіремін ғой бойды, прям полный, да, ног прям осылай болады. Оларда бір кайфы андай екен да, площадкаға келесің, бір репетиция болады, екіншісін түсіреді. Уже көп не істемейді, уақытын алмайды. Репетицияны жасаймын, бірдеңені істеймін, репетицияны примерно по ногам өтеміз да, и начали дейді аламда тақ ойнап атып, ананың қылышы шынмен ұрып жіберді, қолынан білесің ғой, қылыш ұрып жіберді. Ана американецтер бір не екен, не өкілі жүр, қолын қалын есіп кетеді. Ананың бәрі қолын несі, бәрін ойнатамын ғой. Стоп, тишина бір, деді 15 секунд. Фук. Үш ассистент келеді қасыма. Мә, сразу ма? Жүріңіз, фук-фук-фук дейді, так актер вагинге алып кетеді ғой мен. Ах ты, Дергел! Колос, ұмар! И алды да уже, да там уже андай әңгілер жүрі басты. Да ничего, сразу, вам может этот, на люкс поменять номер деген. Уже давай, все, самолет. Тоже сам в Москве, «Елки-2». Осы жерде прям кәдімгідей кастинг болды. Лучший из лучших ресейге барады. Я, о, елки-2 мәс. Бірінші елки же вообще было. Да. Екінші, я говорю, я даже не знаю, кого я играю. Бекмамбетов, да? Продюсер Бекмамбетов, а там же Альманах.
әр историяның там өз режиссері болды. Өз режиссері. Менде Лео Габриадзе болды. Негіз жақсы адам. Уже все, я выиграл кастинг. Қазақстаннан актер келеді. Я уф, Мосфильмде сағат 5-те таңертең келдім ана площадкаға. Отырым. Азиат! Где азиат? Аты жоқ. Жалғыз өзім отырмын. Азиат. Азиат. Чё ты сидишь? Я? Я приехал на съемки. Азиат, пошли. Так, одевайся. Да. Оделся. Не, тебе идет это. Снимай. На вот это. А тебе тоже это идет? Снимай ее. И что-то как-то мне, я говорю, кого я, что я? Все, иди на грим. Я пошел, грима нет. Она говорит, ладно, подожди. Утром. Опять выходит. Азиат! Я говорю, что? Ты что не на гриме? Я говорю, он внутри кипит уже все. Я смотрю, в 11 должен приехать Никита Пресняков. Досым мин. Прям кат досым. Я говорю, сейчас сказок. Турбалем. И Никита келіп жатыр. Санжи! Олар маған қарайды. А вы с Никитой Владимировичем? Вы что, вы знакомы? Я говорю, Никитас! Кышықтасып прям. Он говорит, все, пойдем, этот надо. Сейчас пойдем покушаем нормально. И аяғы сына, вот эта, которая азиат, кричала. Санжар Нурланович, мы для вас заложили мясо по-французски. А водитель Гурген на Мерседесе вас ждет на улице. Он может отвезти вас посмотреть Кремль. А потом, если вы хотите, до вашего отеля. И Никита Владимирович попросил вас подняться к нему в гримерку и откушать с ним, если вы не против, Санжар Нурланович. И ваш гонорар уже в бухгалтерии. Ух ты, как! Я опять шах и мат. Я говорю, это мне? Азиат! Я же азиат! Нет, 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 что? Тут написано Санжар. Да, кстати. Бандит в роли шакрыл с сержан братанга. И мин вообще олядым рекетир потолок койп ставан уже. И халай олды олядым, да просто ванны. Күлкілі оқып болатын шығар. Мен басында отказ бердім, түспей қойыншы, пожалуйста. Басқа актерлар шақырыңдар. Өмірсіз сен режиссер сам түскеніңді қалап тұр. Білейін, деп қоям. Жарайды, тем более қылышты ойнап жүрмін, как-то бандитқа шақырғаннан кейін қалай болады екен деп ше. Бандит қылышты. Қылыш шықпаса не істеймін деп ше. И сол кезде мен айттым, мен негізі мынандай рөлдерді ойнап көрмеппін деймін да. Приходится теперь, давай, дейді да. И ол ертең халыққа шығатын рөл ғой, кәдімгі бәрі көреді. И просто жасау керексің бұл. Сондай кездер қиын да. И бар күшімді салып анау технично қарап жүрмін, рекетирші премьерін. Ешкім айтпайсың ғой енді. Как они ведут себя, бүйтіп, сөйлегендері қандай. Ну, премьерін андай бар да енді понятие. И сөйтіп амал жоқ. Стрелкадан бастайды ғой еще. И мандыражда бір түрлі ішімді ше. Не то, что стрелкадан емес, андай бір. Қалай болады бұл қазір. Блин, мен все-таки дұрыс алмады рөлге деп қорқып жүрмін. Все бір уақытта. Начали дейді, ана күтіп тұрамын дейді. И анау да келеді, сөйтсем ол да қорқып тұр екен ше. Ол да мен бандитті ойнамағам дейді да мен партнерім ше. Қайта-қайта күліп жібереміз екенбіз, давай, давай, сабись, сабись. И бір андай пародия сияқты болып көрінді да маған, сөйтсем. Идите оба, дейді, короче, режиссер. Екеумізге біраз отырып түсіндіріп берді жігіттер. Это серьезные пацаны. Давайте, жасаңдар маған. Все, все, все. Кішкене жиналдық та сосын. И қалай ұрып шықтық сол сахнаны. Доказа солай кетті. Бірінші сериясы сол болды. А негізі төрт серия жаңа болады деген сериал болды. И бір уақытта қарасам, режиссер айтады, короче, ақшамыз жетпей жатыр. Там локация, киім, 90-шы жылы машина. И то дұрыстап қарайтын болсақ ана жерде номер современный машинаның, диск современный. Бірек старый өкіс жүрген шығар. Иә. Там пластиковый терезе көрініп қалады деген сияқты ғой. В общем, соның өзінде қателер кетеді. Игра престолов-то да бар ғой. Нормально. Сосын айтады, мы так дальше не можем продолжать. Бізге бір сериямен шектелеміз деді.
и мен вообще настроим түсіп кетті ертең блин пародия оқпамаса болды деп ше еще мына жақтан шырам қойып береді ғой маған на самом деле его вот поцарапают да төбелес сахнасын түсіретін кезде ғой бір уақытта қарап қалсам камера келе тұр ғой маған и сол жерде соғыламыз бейді сенің мұрның былай ашылып кетті ғой кәдімгі нокаут болады ғой менде бүйтіп құлаймын партнерымның үстіне құлаймын ғой еще бәрі келіп қарап жатыр рус йо деп кетіп жатыр ғой еще бәрі ше не болды маған иә байқау бар ғой игровой отырамын да айнасын түсіріп қараймын шокта менде просто бұл менің наным ғой енді бүйтсем ашылады ғой айбар прям рано бүйтіп ашылады ғой прикинь ішінде шеміршек бәрі көрініп тұр да қан само собой былай уже сөйтсем бәрі режиссер келеді да жап ашпа дейді қайтадан жауып қоямын жап ашпа и сөйтіп врачқа барамын келемін врач айтады былай ұстап тұр жабысып қалады деп аға серьезно что ли деймін иә дейді просто ана еттерін бүйтіп келтір дейді да бір біріне еще степлер керек иә сен былай жабысып қалмасын некрасиво болады дейді былай жабыстыр дейді да маған мә ананы келтіресің ғой жыртық кеткен жерінші келтіремін да тура өйтіп ұстаймын ғой бір сағат бір уақытта ақырын қолды жіберсем жабысып қалған ғой прикинь өзім шок болып жүрмін не істеп жүрмін мен вообще деп ше гонорарым ажақ еще ну нормально как всегда сөйтіп амал жоқ қайтадан келіп жалғастырамыз ғой сондай опыт болды маған менде осындай бір қиын ше анандай қылыштан бандитке и қылышты ойнап болған кейін қайтадан қылыш сержант ойнап болған кейін қайтадан қылыш болдым и сондай бір қиын кезең болды да мен үшін бірақ енді бір көріп алғаннан кейін уже қорқыныш жоқ болып кетеді екен да кинодағы анайы сөздердің қолданылуы қаншалықты дұрыс және сіздер қаншалықты келісесіздер деген сұрақ бар да мысалы боқтық сөздер бар ғой мысалға бізде енді оны мен айтайын неге менде нәрсе болды өйткені енді біз енді бәрібір қазақ біздің басқа ұлттардан ерекшелігіміз аға бар көке бар әпке бар қарындас бар енді қатты не істейміз ғой енді дегенменде мамандық деген де нәрсе бар да бір жағынан сол алдында бір проектке түстім мен санжар омаров түсірген бизнесмен деген сол жерде бір сахна бар жаңағы жақсы сөз айтады да постельный сахнада болды ғой сенде еще ол да бар жоқ сол нәрсені киім не істеп кәдімгі кебінін киіп болғаннан кейін біраз адамдар кәдімгідей маған басқаша қарай бастады да негізі сен ондай күтпеп едім сен қалай ол жалпы қазақтың бір батыры деп жүрік қой сені сен қалай неғыласың сен деген кәдімгідей 24 сағат қазақ болып жүрмейсің ба батырдың киімінен ұйықтап батырдың киімінен оянбайсың ба сендерге екі есе қиын болды действительно тарихи кинодан кейін ше жоқ қиын болғандай емес просто анандай мәселе бар ғой бәрібір мамандық деген нәрсе бар ғой деймін да мысалы менде болды сондай роль первый отрицательный да мен следовательді ойнаймын шашымды қырықтым темекі шегемін иә кстати вообще контраст па басқа и боқтаймын мен заринаның боқтағанын вообще елестетемін күшті боқтайды но мен өзіме қызық болдым мен сол үшін келісім бердім әйтпесе мен өзім анандай бір болып бара тұрмын да мама правильный рольдер береді да маған мама потом бабушка дейсің да типа 40+ знаешь что то такое я думаю блин мне же еще рано же еще что то анандай совсем балам вот что то такое и мне вот хотелось выйти из этого всего и я вот согласилась соған сол следовательдің роліне я сказала, мне интересно, говорю, да, попробовать и покурить в кадре, почему нет, и поматериться, почему нет. Но это не должно быть так вот. Кибер сериал Дарды Куресин, да? Слишком. Совсем, да, ну, прям уже невозможно слушать. Хаберет ты он, надо, не надо. А иногда бывают моменты, когда, ну, прям просится, да, ну, прям просится, да. Доля прям. Чтобы трушно было. Теперь, айтат на сюжет. Мен ойлаймын да мынандай нәрсе бар да мысалға кейбір фильмдер көбісі орысша жазылады ғой мысалға современныйларға келген кезде ол оны келеді бір адам келеді қазақшаға аударады да актерға береді сосын актер алады да оны оқып береді тілде актер өйткені өзі дұрыс түсінбейді қазақшаны ну ол да бар мысалы и кейбір кездерде келеді да мынандай нәрсе бар да орфография орфоэпия біздің тіліміз өте бай ғой мысалы кейбір сөздер болады жазылуы дұрыс та
айтылған кезде сен сөзді оны айта алмайсың. Никак. Мысалы саған сөйлеп келетін, там кинода Лауралар, Кларалар, Құралайлар келді деп резко айтқызып жіберсең айта алмай қаласың ғой мысалы. Сол сияқты да тура андай айтылуы оңай сөздер болады да. И оны кәдімгі тілдің мамандары жұмыс істеу керек та отырып. Так, мына жерде мына сөздің орнында мына синонимді қолдансақ болады. И мына жерде бүйтіп мынаны орнына қойсақ болады. Сол кезде күшті естіледі. А бізде қалай? Келісесің бе? Келісесің бе деп айт дейді. Барасың ба? Барасың ба? Бересің бе? Деп айт дейді. Жұмсақтық та. И соны арфегер айтқан кезде сен барасың ба деп айтасың конкретно. Жүрші барасың ба? Білмейсің сен батыр емес, сен бір дерзкий чувакты ойнаватсың да. Келісесіз бе, келіспейсіз бе десең, шығып кетесің ғой өзің ана сөзді айтқан кезде. Мен басында ойлайтынмын, енді өмірдегі де болу керек шығар, өмірде олай сөйлемейміз ғой деген сияқты. Бірақ Оян қазаққа түскеннен кейін, оның сценарийі енді мықты жазылған. Оның сценарийінде неше түрлі қазақтың біз айтпай жүрген сөздері қолданысқа ие болды. Былай қарасаң, бір не сияқты да бір спектакль, былай оқып көрсең. Бірақ ол олай болған жоқ қой. Сөйтсек, қазіргі біздің көрерменнің санасы шөлдеген негізі бар ғой. Қазақ тіліне шөлдеген, әбден шөлдеген. Сондықтан да бұл жалпы Оян қазақ та ұтымды болды. Сосын әр актер түсіну керек не айтып тұрған. Ол түсінбесе қиын нәрсе. Білмеймін, мен жасып берген ғана неғса. Егер оны түсініп айтса, ол бөлек нәрсе. Бірақ осындай қазақ сөздерді біз қосуымыз керек. Мен ойлаймын, бірақ ол біз кінәліміз ба? Мысалы, Аян сені алып отырған жоқ, сен енді бөлек бір заманда туылған боласың ғой. Мысалы, біздер замандаспыз ғой. Біз кінәлі емеспіз оған, шыны керек. Біздің әкешеміз орысша өсті. Білмеймін енді. Мен солай өстім. Мен мектепке бір ауыз қазақша білмей бардым, мысалы үшін. Ну, это же не я была виновата в этом. Заман сондай болды, да? Но қазіргі, мысалы, өсіп келе жатқан біздің артымыздағы поколение, олар уже басқаша. Олар қазақ тіліне басқа қарайды. Олар қазақ тілін трендке айналып жатыр. Оған музыка да дәлел. Оған мен ойлаймын, қазіргі түсірілетін киноларда ойналатын спектакльдерде барлығы дәлел деп ойлаймын. Өйткені енді трендте болуымыз керек біздің қазақ тілі. Мен ойымша өнер өзі сондай нәрсе ғой. Тіл жоқ қой негізі өнерде. Былай қарайтын болсақ. Негізі тіл жоқ. Негізі тіл жоқ, кез келген. Бірақ дегенмен де ол күшті бір сондай идеологиялық құрал болғаннан кейін оған дәлел мысалы. Шынымен Оян қазақ, мен интернетке шыққан кезде, YouTube-қа шыққан кезде бүкіл сериясын қарап шықтым да. Өте күшті ұнады. И сөйтем да, шықты, жүрді. И бір кезде, бір 5-6 ай өтті ме, өткен жоқ па, тура сол материал кинотеатрға шықты да. И мә. Қанша касса жинап берді, қанша. Разница жоқ мысалы. Никто не ожидал просто такого. Не, ешкім күтпей қалды шынымен. И сондай нәрселердің көресіңдер шынымен, жаңа өзіңіз айтпақшы шүлдеп қалған шынымен. Көп нәрсеге шүлдеп. Біздің көрермендер экраннан қандай геройды көргісі келеді? Қалай ойлайсыңдар? Меніңше, мен герой емес, меніңше дәл қазір бар ғой. Махаббат бір күшті мелодрамамен, мелодрама жетпейтін сияқты. Мелодрама. Менің ойымша бар ғой. Бір болады ғой, бір адамдарда негатив көп, бір жақта жан жақта соғыс көп, сондай бір кредит осы кинотеатрға барады, кредитті көреді, кинотеатрға барады, семейіні бүйтіп көреді, кинотеатрға барады, ананы көреді, мынаны көреді. Мен ойымша бар ғой, кино өнер өзі сондай нәрсе ғой. Келдің сен алдында ғашықтық туралы бірдеңені көрдің де кеттің, проблемаларың бір секундқа ұмытқан да. Мәңгілік тема дейсің ғой. Иә, любой нәрсе ғой мысалға. И музыкадан да мысалға достыққа деген, мен соңғы әндерді тыңдаймын, достыққа деген махаббат жоқ. Мысалы досым деген ән жоқ қой, ол Райымның әні шықты. Сондай, менің ойымша сондай бір сияқты, бір құндылықтар туралы фильмдер көп түсірілу керек сияқты. Әрине ол енді ойын ғой, айтасың махаббат туралы, достық туралы, отанға деген сүйіспеншілік. Мен енді айта-айта тізе шығып кеткен нәрселер, бірақ тақырып көп та осындай. Иә, енді айта берсек, мысалы балалар көретін кино тапшы бізде. Айналып келгенде сол Марвелді көреді. Шетелдің киноларын көреді, болмаса шетелдің анимациясын көреді. Сол ғой. Иә, бірақ біз неге енді мысалы бізде анимациялар мықты бар ғой, аниматорларда. Неге солармен бірлесіп бір нәрсе шығармаймыз? Шырақты көрдіңдер ма? Иә, күшті. Шырақты. Мне кажется, легче сказать, что у нас есть, нежели чего у нас нет. Мне кажется, біздікілер тек қана комедияны түсіреді. И вот хоры жоқ-ты. Комедия и тағы не. Все. Ене мен келін проблемасы. Иә. Вечно. Уже со всех ракурсов ужу. Ментальный деген юмор. Ол тек қана
қазақтар мүмкін қырғыздар там өзбектер түсінеді бірақ все ол универсальный емес бізге дұрыс сен айттың балаларға арналған проблема фильмдер керек мелодрама бізде қалай фильм Қазақстан туралы немесе Алматы туралы прям такой вот сигнача культ қылатын ба күлде кім келсе сұраса там мысалы Нью-Йорк туралы я люблю тебя Нью-Йорк I love you көр қара бүкіл там альманах кішкентай история ішінде бар бірақ Нью-Йорк туралы бізде Алматы туралы жоқ музыкальный фильм жоқ біздің Тахиял Пирште, «Наш милый доктор» деген фильм сондай, чтобы, может быть, наивный, про красивый, музыкальный, чтобы біздің папа-мама киноға бара ма, жоқ бармайды, неге бармайды, негізі для комедии уже устали, а оларға фильмдер жоқ. Как возобновить, как жить с этим, как опять привлечь к себе кризис среднего возраста. Кризис среднего возраста, да. Еще с тех времен фильмы показывали, они как бы немножко учили, показывали что-то новое. Новая прическа, новая одежда, новый тренд стиль. Задавали, тренд да? задавали. Казыбе кинолар, они подстраиваются под народ. Они олар, курсите то, что уже мы знаем, то, что мы уже видим, и то, к чему мы уже привыкли. Но Енишке, Келин, она в разных интерпретациях, брак все об одном и том же. И уже и не балалар, не ишким кинотеатр наших пай, типа я хочу себе такую прическу уже айтпай. Да. Они не скажут, я хочу себе такую же одежду. Как в этом фильме. Корея, да, вот сейчас это делают. Они уже показали, что Уизен Халкнын актерлар енмықты. А Штилен Гельген уже как-то второсортные. Свои актеры лучшие. Посмотрели, блин, я хочу так одеваться, как вот этот актер. Безеклер, что? У нас даже особо не парится с одеждой. Да. Подошло, подошло по цвету тому. Да даже по цвету просто, жақсы, ладно. Или мен ана сериалда киіп жүрген джемперімді сериал көріп отырып, е, ана мен ана сериалда ең киім ғой деп отырасың ғой. Или ана исторический проекті, е, анау комедияға түсіп жүр, блин, соны ойлайсың да енді. Это же просто не понимаешь, что кино и телевидение, это же не просто ты посмотрел и что-то почувствовал. Ты же двигаешь целый процесс, целое население. Конечно. И даже элементарно дойти до кинотеатров. Многие кинотеатры, они не подчиняются никому. И представляете, если кто-нибудь там, Читилинг или Геннадам, там, не знаю, купит, выкупит целый кинотеатр и будет показывать свои фильмы. И ешкин мучная система. Законодательно мы не можем ничего сделать. Был такой прецедент, не помню, был Тарма, уже даже 3 года назад. Один из владельцев кинотеатров говорит, у меня хотят купить корейцы. Крупнейшая компания хочет купить целую сеть кинотеатров. И в процентаже казахфильм, фильм дер, тех она там, вот из пайз болады. Сосын, даже может, 20%. Сосын, корейские фильмы, где-то 50%. И остальное уже АКШ, и остальное все. И он говорит, вы не понимаете, говорит, мне больно, но они предлагают сумасшедшие деньги. Почему не включается государство? Представляете, если біздің балалар тек қана осы кинолар көреді. Корея, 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 Корея. Уже же это такая тема же, корейские фильмы. Хотят им подражать, хотят краситься, как они одеваться, любовь вот эта, да. Музыка. На-на-на-на! Уже, знаешь, вот эти привычки. У нас в театре есть девочка, у нее қылықтары уже сондай, да? Понимаешь? Вот. Не, ну мы уже вот так делаем, ребята. Ну да. Я удивительно. Какие новости, шалы, джаз. А это наверху, я больше скажу, это собрались пиар, маркетинг, лучшие в мире, государство, там чуть ли не президент, сказали, Корею мы же начинали одинаково, вот с Шелбран. В Корее была такая же коррупция, пострашнее, чем в Казахстане. Не было ничего, у них даже нет ископаемых. Они сказали, чем мы можем зарабатывать? Давайте придумаем свое. И они придумали, они вложили деньги, миллиарды долларов. Но они сделали кей-поп, дорама, все, что сейчас, одежда, музыка,
все это. Кей-поп. Хотя коррупция такая сколько же. А мы до сих пор... процентов, да, в экономику страны вот, вкладывает кей-поп? Просто от продажи, от вот этого всего, от BTS, вот это то, что по всему миру он разошелся. Мы как 30 лет назад жили с коррупцией. Эта коррупция, кажется, просто эволюционировала. Нам срочно надо садиться за стол переговоров и задавать тренды. Вот Санжар, мы толхтай даже 200% келесе, неге десеңіздер, билік араласпайынша осы темаға. Ештеңе өзгермейтін сияқты. Неге десеңіздер, сол жоғарыдағы отырған кісілер вникать ету керек сияқты осы актерлардың проблемасына, театрдың проблемасына. Өйткені ол кісілер араласпаса, біз сол өз деңгейімізде қалып қаламыз да. Мысалы, біз сол Кореяның киносы болсын, алыс кетпей-ақ, Өзбекстан қазір мысалы алға шығып кетті да, оны мойындау керек жігіттер. Өйткені олар өзінің жаңағы дәріптейді, өзінің ұлттық жаңағы қалай айтсам болады, киімдерін дәріптейді. Тілін. Тілін дәріптейді. Мысалы, кім айтты осы? Жанболат бауырымыз айтты ғой, мен жақында. Назарбеков, Жанболат, өнер қырандарындағы. Жанбо. Жанбоның ойы әдемі болды да, бітеді. Олар бірінші Өзбекстанның киносын. Кино шықса, олар бірінші өзінің ұлттық киносына барады екен, сосын кейіннен Марвелға барады екен. Яғни шетелдік киноларды сосын барып көреді екен. Екінші. Мысалы, бізге неге сөйтпеске? Ол да мысалы сана сезімге байланысты. Бізде солай сияқты ма? Жоқ, жоқ. Жоқ, бізде әлі кішкене бүйтіп шатасып тұр. Даже мысалы Ресейде анау баскетбол туралы верх па? Движение. Движение верх. Олар не істеді? Оларда бір министрлігі бар. Движение верх шыққан кезде, они все Marvel, DC просто убрали. Ақшта говорит, сен не істейсіңдер анау мынау, говорит, бәрібір, это наш фильм, все. Собрали кассу, показали идеологию өзіндік. Сосын только они вытащили и опять показали. У меня мурашки прям, когда такие темы. Да? Ну, серьезно, без этого, бағана бері қақастап отырды да, серьезно, әңгіме өтіп кетеді, как-то грустно стало. Не, на самом деле, это очень серьезные вещи, потому что қазіргі болып жатқан жағдайдың бәрі, да, бізге тікелей байланысты да, мы должны это все как-то подавать, показывать. Конечно. Мы должны против этого, если это где-то плохо, мы должны противостоять против этого, да, мы должны выражать свои... как бы свою позицию показывает, да, и это все, все связано с нами. Позитивная нота, давайте. Жоқ, ол позитивная нота, өтіп кетейінші осы жерде. Негізі жандосқа үлкен рахмет, осындай Санжар бар, Зайрина бар, Руся бар, өзім барсын, осындай адамдармен бас қосып, әңгіме айтып отқандарыңызға. Бір жағынан бұл да не ғой, мысалы, қазір TikTok-қа кіресің, Instagram-қа кіресің, бүкіл жерде барлығы либо трендқа кіру үшін, либо бір жаман нәрсе айту керек, либо күлкілі нәрсе айту керек, трендқа кіру үшін да. Бірдеңе істеу керек деп, в общем. А негізі бір жағынан сен көрсетіп отқан дұрыс. Актерлар вообще кинодан басқа не туралы ойлайды, олар не туралы сөйлеседі, вообще не істеп жүр олар деген сұраққа осындай бір подкасттар жауап сияқты да. Олар не то что образ емес, образдан тыс үлкен бір сәл-сәл бір сәл масштабты нәрселер ойлай алады деген сияқты нәрселерді көрсетіп жатқаныңа рахмет деп айтқым келіп отыр. Сіздерге де рахмет біздің студияға келгендеріңізге, уақыттарыңызды бөлгендеріңізге. Иә, өте қуаныштымын. Менің жанымда осындай әріптестерім бар екеніне мен қуанамын, сіздермен әрқашан мақтанамын. Біздің көрермендерге де рахмет айтқым келеді. Біздің каналға қосылыңыздар, подписывайтесь және комментарийларыңызды қалдырыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Пока. Пока. Еще знаешь, не все же понимают, что елді көркейтетін ол өнер мен спорт. Иә. Елді аяқты жүріңіз, айтатын сөзді. Рахмет. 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 Рахмет.